өнертапқыштардың бұйыл ашқан ең үздік жаңалықтарын тізбелепті. Америкалық апталық журнал адамзат үшін пайдалы техникалық шешімдерді жыл сайын жариялайды. Әрі жүздеген жаңалықтың ішінен ең ерекшесін таңдап алады. Былтыр бұл тізімге жүзбелі шам мен ДНК-ның компьютерлік зертханасы енгізілген еді. Ал бұйыл Джебо есімді қағылез робот көш басында тұр. Жымиып күлетін Джебоның мың бұрала билейтін өнері бар. Тайм редакторларының пікірінше, бұл робот адамдардың машина мен қарым-қатынасын түбегейлі өзгертуі мүмкін. Сегіз қырлы Джебо қысқа ақпарат жазып, фотоға да түсіре алады. Бірақ тапсырыс бойынша музыка ойнап, өзге бағдарламалармен жұмыс істеуге әлі үйренбепті. Демек, бұл балақайдың болашағы әлі алда. Сонымен қатар соқыр жандардың жанарын шырадай ашатын көзілдірік те жылдың үздік жаңалығы қатарында. Исайт 3 жоғары сапалы бейне жазып, оны үлкейтеді. Кейін түрлі алгоритмдердің көмегімен осы кескінді мұң құбылтқаны соншалық, оны тіпті зағиптар да көре алады деп жазады автор. Бұл құрылғының бағасы $10,000 бағаланыпты, бірақ осыған дейінгі үлгілермен салыстырғанда әлдеқайда жеңіл әрі арзан. Өндіруші компанияның дерегінше, бүгінде Исайт 3 гаджетін мыңдаған адам қолданады. Жылдың үздік жаңалығына айналған бұйымдардың арасында артық салмақ қоспайтын балмұздақ, беттің барлық түсі мен түріне арналған тоналдық крем және ішер сусыныңызды қажетті температураға дейін қыздыратын саптаяқты айтуға болады. АҚШ президенті Дональд Трамп ел экономикасын ілгерілететінін мәлімдеді. Оның сөзіне сенсек, экономиканың жыл сайынғы өсімі 3-4 пайызды құрайды. Алайда кәсіби сарапшылар мұнымен келіспейді. Оларға Уолл-стрит пен федералдық қор мамандары да қосылып отыр. Тараптардың пікіріне құлақ салған Project Syndicate кімнің дұрыс, кімнің бұрыс екенін айқындауға тырысыпты. Трамптың АҚШ экономикасының өсу деңгейі туралы болжамын орындалмас арман деп айтуға болмайды. Экономикалық статистикаға сенер болса, қазір жылдық өсім 2,5%-ға жеткен. Бұл деңгей Трамптың болжамы мен сарапшылар пікірінің аралығындағы меже деп жазады басылым. Бұдан бөлек Трамп билік еткен алғашқы жарты жылдық қорытындысы бойынша еңбекпен қамту көрсеткіші артқанын байқауға болады. Осы уақыт ішінде миллионнан астам жаңа жұмыс орны ашылып, акциялардың котировкалары да жаңа белесті бағындырыпты. Әрі тұтыну көрсеткіші де арта түскен. Басылымның жазуынша Трамп айтқан меженің расымен де ақыш үшін шындыққа айналуы ғажап емес. Бірақ бұл үшін президент әкімшілігі әлі біраз тер төгуі керек. Дегенмен Project Syndicate-тің шолушысы экономист Кеннет Рогов биылғы даму көрсеткішінің артуы Барак Обама кезіндегі қарқынның жемісі екендігіне сенімді. Енді тың трендтер мен көше стилі туралы бірер сөз. Vogue сән журналы өтіп бара жатқан 2017 жылдың басты сән үлгілеріне тоқталыпты. Сән қойлардың арасында белгілі модельер Демна Гавасарияның дизайны бойынша тігілген ерекше бұйымдар кеңінен сұранысқа ие болған. Мұның ішінде автокөлік кілемшесіне ұқсайтын былғарыдан тігілген белдемшелер, иығы мол пішілген киімдер, бешпенттер мен тренчтер және оверсайз бомбер секілді киімдерді айту болады. Ал Liberty радиосы Грузияның солтүстік шығысында орналасқан Тушетия таулы облысынан ғаламат фоторепортаж дайындаған. Бұл өлкенің тұрғындары қылышын сүйреткен қысқа мұқият әзірленеді. Жергілікті бақташылар үшін жыл сайын қыстаққа аттанар жол қауіп-қатерге толы. Олар шыңқұздардың арасымен отар-отар қойды өткізеді. Қыстаққа апарар жолды сырттай тамашалаудың өзі ерекше көрініс. Мына суретте мыңдаған қойды жазық қайдаған қойшылар бейнеленіпті. Олар таулы жерден төменге асықпай түсіп, жазықтағы жаңа мекенге жету үшін 3 күн жол жүреді. Шопандар 3 күн бойы шыбын жанын шүберекке түйіп жүреді. Мәселен, Абано шатқалы әлемдегі ең қатерлі асудың бірінен саналады. Бірақ бабадан балаға жалғасқан мирасты сақтап қалған қойшылар қилы әдісті жақсы меңгерген. Олар грузиндік тау төбеттерін әдейі іріктеп, түсі мен тұрпаты қоймен бірдей болуын қадағалайды. Сонда қайсысы ит, қайсысы қой екенін алыстан ажырату оңай емес. Сондықтан отар-отар қойға азуын ақситқан қасқыр атаулы да бұл маңда барынша сақ жүреді. Жазғы мекен мен қыстақтың арасы шамамен 200 шақырым шалғайда жатыр, ал сәл әріде Әзербайжан шекарасы тиіп тұр.